Саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Асанова Жанар Мұратовна. Ақтөбе қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің математика пәні мұғалімімін. Бүгінгі сабақтың тақырыбы векторлар, векторларға амалдар қолдану. Енді сабағымның мақсатымен таныстырып өтейін. Векторлардың, коллинияр векторлардың, векторлардың ұзындығы, тең векторлардың, нөлдік векторлардың, бірлік вектордың және вектор шамасының анықтамаларымен таныстыру. Коллинияр және коллинияр емес векторлардың қосындысын, сонымен қатар оларды есепте шығаруда қолдана алуды, қарама-қарсы векторлардың анықтамасын және азайту ережелерін, сонымен қатар векторларды санға көбейтудің анықтамасымен есептер шығару барысында оны қолдана алуды үйрету. Енді осы оқу мақсатына жету үшін мына жетістік критериялары бізге сабағымызда қажет. Векторларға анықтама бере алу және олардың түрлерін білу. Берілген векторға тең вектор сала алу. Векторларды қосу ережелерін, үшбұрыш және параллелограмм әдістерін білу және есепте қолдана алу. Қарама-қарсы векторлардың анықтамасын және векторларды азайту ережесін білу. Векторларды санға көбейтудің анықтамасын білу және есептер шығаруда қолдану. Сабағымызды бірден бастамас бұрын мына сұраққа жауап берейікші. Велосипедшінің жылдамдығы 40 км сағат. Ақтөбе қаласынан шыққан велосипедші 2 сағаттан кейін қаладан қандай қашықтықта болады? Иә, бұл жерде 2 сағаттан кейін велосипедші Ақтөбе қаласынан қандай қашықтықта болатыны сағатқа және жылдамдығымен қоса бізге велосипедшінің бағыты да қажет екенін анықтап тұрмыз. Яғни ол оңтүстік бағытта немесе солтүстік бағыттағы ара қашықтықта белгілі бір 2 сағаттан кейін жетуі мүмкін. Осыдан бізге осы бүгінгі тақырыбымызға сәйкес векторлық шама анықтамасын беру қажеттілігі туындап отыр. Әрі қарай көшек, шамалар екіге бөлінеді, скаляр және векторлық. Осы шамаларға мысалдар қарастырып жүрейік. Мысалдарды қазір назарыңызға ұсынамын. Лондон және Ливерпуль арасындағы ара қашықтық 341 километрге тең. Ғимараттың айналасында серуендеу үшін кеткен уақыт 5 минутқа тең. Көлемі 30 сантиметр куб болатын шар су бетінде қалқып жүр. Қыз бала шығысқа қарай 10 километрге жүгіріп бара жатыр. Массасы 2 килограмм болатын денені 40 ньютон күштің әсерімен тік жоғары көтерді. 120 градус бойымен сағатына 800 километр жылдамдықпен ұшақ ұшып барады. Көріп отырғандарыңыздай, шамалардың екі түрін қарастырдық: скалярлық және векторлық. Енді осы векторлық шамаларға толық тоқталып өтейік. Вектор дегеніміз не? Алдыңғы бейнетаспада сіздер скалярлық және векторлық шамаларды қарадыңыздар. Енді қазір векторлық шамаларға толық тоқтала кетейік. Вектор дегеніміз не? Әуелі анықтамасын берейік. Сандық мәнімен қатар бағытымен де сипатталатын шаманы векторлық шама немесе вектор деп атаймыз. Вектор бағытталған кесіндімен бейнеленеді. Вектордың басы және ұшы бар. Мысал ретінде қарастыратын болсам, вектордың мынау басы, мынау ұшы, А және Б вектор деп латынның бас әріптерімен бейнелейміз. А, Б векторы немесе латынның бір кіші әріпімен белгілейміз.
Жоғар жағындағы бағдарша вектордың бағытын көрсетеді. Енді вектордың ұзындығына тоқталу өтейік. Векторды бейнелеп тұрған кесіндінің ұзындығы немесе вектордың басынан ұшына дейінгі ара қашықтықты вектордың ұзындығы дейміз, немесе вектордың модулі. Және оны былай белгілейміз. AB векторының модулі немесе A векторының модулі. Енді мына жердегі беріліп отырған бірнеше векторларының модульдерін немесе ұзындықтарын өлшеп есептейік неге тең екен. Әуелі AB векторын қарастырайын. Бірінші санақ басынан сызғыштың 0 сәйкестендіремін. Бірінші AB векторым 30 сантиметрге тең. Екінші КЛ векторын 29 сантиметрге тең. МН векторым 25 сантиметр. Енді вектордың ұзындығы бірге тең болған жағдайда бірлік вектор де қарастырамыз. Жалпы белгілену Е әрпімен белгілену қабылданған бірлік вектор Е. Бұл бірлік вектордың ұзындығы бірге тең. Енді тағы да вектордың басы мен ұшы беттесетін болса, яғни нүкте болған жағдайда А, А векторы. Бұндай векторды нөлдік вектор деп атаймыз. Белгілесек, А, А векторы тең нөлге, нөлдік вектор. Яғни бұл жерде вектордың басы мен ұшы беттесіп кеткен жағдайда бізде нүкте болады. Сонымен нөлдік векторды белгіленуі осылай. Енді келесі векторларға тоқталып өтейік. Колиняр вектор дегеніміз қандай векторлар? Нөлдік емес екі вектор бір түзудің бойында немесе параллель түзулердің бойында жатса, ондай векторларды колиняр векторлар дейміз. Мысал ретінде мына жердегі векторларға қарап жүрейік. Беріліп отырған төрт вектор колиняр векторлар. Жазып өтейін. ОМ векторы, ПК, КЗ, Л, Н векторлары колиняр векторлар. Осы жердегі ОМ және КЗ векторлары бағыттас векторлар. ОМ мен КЗ векторлары бағыттас. Бағыттасты біз бағдаршаны жоғары қарай бағытталған түрде көрсетеміз. Векторлары. Келесі П, Q векторы мен N, L, N векторлары бағыттас. Енді осы жерде қарама-қарсы бағыттағы векторларды да анықтайық. Мына жердегі екі векторымыз KZ пен PQ векторлары қарама-қарсы бағытталған векторлар. Қарама-қарсы бағытталған кезде бағдаршаны жоғары төмен бағытта көрсетеміз. PQ векторы. Енді тең векторларға тоқталайық. Екі векторлардың ұзындықтары тең, бағыттары бірдей болса, онда екі вектор тең векторлар деп және былай белгіленеді. Екі А және Б векторлары ұзындықтары тең және бағыттастар бірдей бағыттас болып тұр. Осындай болып келген векторлар, осындай түрдегі векторларды
тең векторлар деп атаймыз. Бұл жерде екі шарт орындалып тұр. Бірінші, А және Б векторларының модульдері тең, А мен Б векторлары бағыттас. Егер де осы екі шарттың бірі орындалмай қалса, онда екі векторларымыз тең болмай қалады. Енді берілген векторға тең векторды қалай өлшеп саламыз, соған назар аударайық. Бір А векторы. А векторын алайық. О, М әріптермен де белгілеп қойын. Осы векторға тең векторды қалай өлшеп саламыз. Әуелі, бірінші, берілген векторға параллель түзу жүргізуім керек. Сол түзудің бойынан бір нүктені өлшеп алып, сол нүктеден бастап санақ басы ретінде санап, берілген векторға тең векторды өлшеп саламын. Бастаймыз. Осы түзудің бойынан А нүктесін белгілеп алып, вектордың ұзындығына тең векторды өлшеп салуым қажет. Асы, яғни бір жерде оң бағытта салып тұрым. Енді терс бағытта тағы да бір векторды өлшеп салайын. С штрихтеп белгілейін. Байқап отырсаңыздар, А түзуінен, А векторынан тысқары L түзуін алдым. Осы L түзуінің бойынан басы А нүктесі болатын екі тең векторды өлшеп салдым. Енді векторлардың теңдігінің анықтамасы бойынша беріліп отырған векторға тек бір вектор ғана табылады. Ол бізде асы, яғни тең векторларының шарты орындалуы қажет. Бұл екі вектордың модульдері тең және бағыттас болуы қажет. Сонымен ОМ векторына тең векторды өлшеп салдық. Бұл жерде бұл асы векторы. Сонымен біздер вектор дегеніңізге сұраққа толық жауап бердік деп ойлаймын. Бірінші вектордың анықтамасын қарастырдық. Екінші вектордың ұзындығы, бірлік вектор, нөлдік вектор, коллинияр векторлар, бағыттас және қарама-қарсы вектор, сонымен қатар тең векторларға тоқталып өттік. Назарларыңызға рахмет. Енді жаңа сіз видеода вектор туралы бірталай анықтамалар білдіңіздер. Енді вектордың анықтамаларын біле отырып, вектордың түрлерін және бағытын біле отырып, қазір мына есептің шығарылуын қарастырайық. Физикамен байланысы бар есепті. Бірінші тапсырма. Массалары бірдей, екі А және Б жүктері блоктан асыра тасталған, жүктің ұштарына ілінген. Бұл жүйеде қандай күштер әсер етеді? Тең және қарама-қарсы бағытталған векторларды көрсетіңіз. Есепте берілген жүйені тәжірибе жүзінде қарастыратын болсақ, бізге массалары бірдей екі жүк жылжымалы блоктан асыра ілінген. Және бұлар өзара тепе-теңдік күйде тұр. Жүйедегі берілген векторлардың айқын бейнесін көру үшін олардың сызбанұсқасын қарастырған жөн. Есептің шарты бойынша бізге массалар тең М1 және М2 жүгі берілген. Және бұл жүктерге бағыты төмен бағытталған ауырлық күшін вектор әсер етеді. М2 жүгіне F2 ауырлық күші, М1 жүгіне сәйкесінше F1 ауырлық күші. Және бұл күштерді теңгеретін екі жүкке сонымен қатар керілу күші әсер етеді. М2 жүгіне Т2 керілу күші, М1 жүгіне сәйкесінше бір керілу күші. Және бұл векторларды қарастыратын болсақ, бізде F1 мен F2 бағыттас векторлар болып саналады.
жерде. F1 векторы, бақыттас. F2 векторы. Және F2 векторы мен T2 векторын қарастыратын болсақ, олар қарама-қарсы бағытталған векторлар болып саналады. Енді әрі қарай векторларға амалдар қолдануды қарастырамыз. Амалдар қолдануды қарастырмас бұрын, мына бір Ахмет Байтұрсыновтың аудармасындағы аққу, шаян, хамшой, шұртан. Өлеңіне тоқталып өтейік. Жүгалды шаян шортан аққу бір күн, жегіліп тартады шеуі дүркін-дүркін, тартады аққу көкке шаян кейін, жұлқиды суға қарай шортан шіркін. Бұлардың машақаты аз болмады, жұмысы орнына кеппәз болмады. Тартса да бар күштерін аямай-ақ, аслан жүк орнынан қозғалмады. Оншама ол жүк артық ауыр емес, құр сырттан пәлен деуде тәуір емес. Жүк бірақ әлі күнге орында тұр, бірыңғай тартпаған соң. Бәрі тегіс. Бізге қазақ әдебиетінен белгілі үш кейіпкер не себепті жүкті орнынан қозғалта алмағандығы. Яғни бұл жерде ақын кейіпкерлердің бірігіп жұмыла жүкті тартпағандықтан, ауыз біршіліктері болмағандықтан жүкті орнынан қозғалта алмады деп айтылған. Бірақ та біздер бүгінгі сабақтың барысында осы не себептен жүктің орнынан қозғалмағандығы туралы математикалық және физикалық жағынан есептің шешімін қарастыратын боламыз. Әуелі векторларды қосуды қарастырайық. Векторды қосу үшін не істейміз? Қандай қадамдарды орындаймыз? А және Б векторларын қосуымыз қажет. Екі вектор берілген. Кез келген О нүктесін таңдап аламыз, біздің жағдайымызда А нүктесі. Осы нүктеден бастап берілген B векторына тең векторды саламыз. Салынған вектордың ұшына екінші вектордың басынан бастап тең вектор саламыз. Сосын бірінші вектордың басымен екінші вектордың ұшын қоссақ, АБ векторларының қосындысын аламыз. Немесе, бұны тағы да бас әріптермен жазатын болсақ, АБ векторына ВС векторын қоссақ, бізде АС векторына тең вектор шығады. Яғни, кез келген нөлдік емес векторларды үшін мұна ақиқат. На теңдік ақиқат, яғни А векторына 0 векторды қосатын болсақ, А векторы шығады. Енді біздің жаңағы айтылған өлеңіміздің жауабын қарайтын болсақ, бұл жерде 3 күш 3-еуі 3 жаққа тартып тұрғаннан кейін біз векторлық шама ретінде 3-еуі 3 жаққа қарап тұр. Енді қосу ережесі, яғни жаңа қарастырылып кеткен ереженің аты үш бұрыштар ережесі деп аталынады. Сол үш бұрыштар ережесімен векторларды қосқан кезде, үш бұрыш ережесімен бізде қарастырылып отырған күшіміз, қортқы күшіміз бастапқы қалпына келеді. Осы жерден біз не аңғаруымызға болады? Жүктің орнынан қозғалмағандығын көруімізге болады. Енді әрі қарай қарастыратын болсақ, векторлардың қосындысын табыңыз. Бұл жерде шамалы есеп қарастырып жерек. Мына векторлар берілген. PM векторына MT векторын қоссақ, қосындысы неге тең? AB векторіне 0-дік векторды қоссақ, SH векторіне HS векторын және KN векторіне К векторын қосатын болса, қосындысы неге тең? Шамалы уақыт берем, есептің шешімін табыңыздар. Сонымен бірінші екі вектордың қосындысы ПТ векторына тең, екінші векторлардың қосындысы АВ векторына тең,
үшінші векторлардың қосындысы СС, яғни бізге бұл белгілі СС векторын біз қандай вектор деп атаймыз? Нөлдік вектор. КН векторіне ТК векторын қосатын болсақ, бұл жердегі есептің жауабы ТН векторын аламыз. Енді келесі калиняр векторларды қосуға назар аударайық. Алдыңғы есепте, алдыңғы ережеде бізде калиняр емес векторларды қарастырдық. Енді калиняр векторларының қосындысы қалай болатын. Қарап отырсаңыз, А және Б калиняр векторлары бағыттас векторлар. Осы векторларды қосу үшін үшбұрыш ережесін қолданайық. Үшбұрыш ережесін қолдануымыз үшін не істейміз әуелі? Әуелі нүктен таңдап аламыз. Осы нүктеден бастап, берілген векторымызға, Б векторына тең векторды өлшеп саламыз. Сосын алынған вектордың ұшынан бастап, келесі А векторының басынан бастап тең векторды саламыз. Сонда бізде жалпы қосындысы А плюс Б векторы шықты. Енді келесі жағдайды қарастырайық. Бұнда да калиняр векторлар берілген, бірақ назар аударсаңыздар, бұл жердегі векторларымыз қарама-қарсы бағытталған вектор. Үшбұрыш ережесін пайдалана отырып, әуелі Б векторын салып алдық, сосын Б векторының ұшынан бастап Б векторына тең вектор саламыз. Енді назар аударыңыздар, бұл жердегі А және Б векторларының қосындысы қызыл бағытталған вектормен көрсетіліп тұр. Екеуінің қосындысы А плюс В-ға тең. Тағы да енді мысалдар қарастырып жерейік. Б векторына А векторын қосатын болсақ, үшбұрыш ережесімен біздегі векторымыз қызыл түсті боялған векторымыз А, Б векторлары алдық. Енді соңғы бағыттас векторды алып қарайтын болсақ, F векторына С векторын қосатын болсақ, бізге қосындысы С плюс F векторы шықты. Енді калиняр векторлардың қосындысын тек геометрияда ғана қолдана бермей, сонымен қатар физикадағы да өте үлкен зор қолданысы бар есепті қарастырайық. Бұл жерде Q1 заряды берілген 10 нанокулон, және Q2 заряды 20 нанокулон зарядтары. Сәйкесінше А және В нүктелерінде орналасқан. Егер А-сы кесіндісі 10 сантиметр, В-сы және ол В-дыға тең болса 5 сантиметрге, онда СД нүктелеріндегі кернеуліктерді табыңыз. Алдымен есептің белгілерімен танысайық. Q1 тең 10 нанокулон және Q2 тең 20 нанокулон зарядтары сәйкесінше А және Б нүктелерінде орналасқан. Егер А-сы 10 сантиметрге және СБ, Б, Д 5 сантиметрге тең болатын болса, С және Д нүктелеріндегі кернеулікті табыңыз. Ең алдымен қысқаша есептің белгілерін жазып кетейік. Q1 заряды 10 нанокулон, Q2 заряды 20 нанокулон, суммиатор А-сы 10 сантиметрге, және СБ тең БД 5 сантиметрге тең. Бізге СН және Д нүктелеріндегі кернеулік табу керек. Есептің шешімін табу үшін ең алдымен электр өрісі қасиеттеріне жүгінген жөн болады, яғни 10 заряд тудыратын өріс кернеуінің бағыты зарядтан сыртқа қарай шығатын болса, теріс заряд тудыратын өріс кернеуінің бағыты зарядтың ішіне қарай бағытталады. Яғни дәл осы қасиетті біз мына сызбаны нұсқаудан көре аламыз, яғни Q2 заряд тудыратын өріс кернеулігі сыртқа қарай бағытталған, және Q1 заряд тудыратын өріс кернеулігі заряд оң болғандықтан сыртқа қарай бағытталған. Бұл жерде біз көріп тұрғанымыздай, Q1 және E2 және E1 кернеуліктері бағыты, яғни бұл векторлар, калиняр векторлар, яғни бір сызу бойында орналасқан. Сонымен қатар
бұлар суперпозиция принципіне жүгінетін болғандықтан, біз мұна теңдеуді алып аламыз. Яғни, есі, векторы, ебір, осыған, екі векторларына тең. Жоғарда атылып өткенде, бұлар калинар векторлар болғандықтан, біз есі, яғни с нүктесіне берілген өріс кернеулігін осы векторлардың үлкенінен кішісін азайту арқылы анықтауға болады. Дәлірек жазсақ, есі тең модуль ішіндегі е1 азайтылған е2. Алдымен есінің табу үшін ең алдымен е1 және е2 кернеуліктерін табу алған жөн. Яғни е1 кернеуліктің формуласы бойынша зарад және кулон тұрақтысын көбейтінісін зарад пенктер арасындағы арақашықтыққа тың квадратына, яғни бөлген жөн. Кулон тұрақтысы 9,19 дәрежесіне тең, және зарядты ықшамдап келетін болсақ, бұл шамамен 10-8 дәрежесіне тең болады. Бөлімде 10 сантиметр, яғни метрге айналдырамыз, және оны квадраттайтын болсақ, 10-8 дәрежесі көтерілген 10, және де оның квадраты. Бұл жерде математикалық, яғни дәлірек айтсақ, арифметикалық амал тәсілдерді қолдану арқылы е1-дің 9000 нанокулонға тең болғанын көріп болады. Дәл осы принципті екі өріс кернеуін анықтау үшін де қолдануға болады. Дәл жаңағыдай кулон тұрақтысы және де зарядтың өзінің көбейтінісіне заряд пенктер арасындағы арақашықтықтың квадратына бөлуге болады. 9,19 дәрежесі көбейтілген. Екінші зарядта бізде 2 көбейтілген, 10,8 дәрежесі және де бөлімінде 5 көбейтілген, 10-8 дәрежесі және оның квадраты. Калькулятордың көмегіне жүгіне отырып, біз бұл жерде кернеуліктің 72000 нанокулонға, ньютон бөлінген кулонға тең екендігін аңғару болады. Және де жоғарыда көрсетілген формулаға жүгіне отырып, нүктедегі өріс кернеуін анықтаймыз, яғни модуль ішіндегі е1 мен е2-нің азайтындысы, яғни демек біз бұл жерде 9000-72000-ді модуль ішінде азайтамыз. Нәтижесінде біз бұл жерде, яғни 72000-9000-ді азайта отырып, яғни есептің жауабы 63000 ньютон бөлінген кулон. Дәл осындай принцип, дәл осындай есептің шығару жолын біз д нүктесіне өріс кернеуін табу үшін де қолдана аламыз. Бұл жерде дегенмен де бір өзгешелік бар, яғни бұл жердегі е1 мен е2 кернеуліктері бір бағытта, яғни бұл калинар векторлар бағыттас болып келеді. Сол себепті мына жерде көрсетілгенде айырмасын емес, векторлардың қосындысын табу арқылы д нүктесіндегі өріс кернеуін табуға болады. Есептің шешімі осы. Есебімізге қайта оралатын болсақ, бұл жерде физиканың заңымен қоса оқушыға математикалық білімнің де өте қажет екенін көріп тұрмыз. Яғни бұл жерде калинар векторлардың қосындысы мен айырмасын қарастырып тұрмыз. Қосындысын. Енді векторларды қосу амалының қасиеттеріне тоқталып кетейік. Кез келген АВЦ векторлары үшін мына заңдылықтар орындалады. Біріншісі, А векторына Б векторын қоссақ, ол Б плюс А векторы түрінде, яғни бұл жерде ауыстырымдық заңы. Келесі, үш вектор, яғни бірінші А векторының, А мен Б векторының қосындысына С векторын қосатын болсақ, ол В және С векторларының қосындысын А векторына қосқанға тең. Яғни бұл жерде біз теріңділік қасиетін пайдаланып отырмыз. Бұл қасиеттерді есептер шығару барысында қолдануға болады. Енді векторларды қосудың тағы да бір қасиетіне тоқталып өтейік. Бұл параллелограмм ережесі.
Бұл ереженің спортшылар ережесінен артықшылығы бар. Назар аударып көрейік. Бірінші, нүктені таңдап аламыз. Сосын, А нүктесінен бастап, осы нүктеден бастап, А векторын өлшеп саламыз. Сосын, О вектор тағы да Б векторын өлшеп саламыз. Енді осы үш бұрышты толық параллелограммға толықтырамыз. Параллелограммға толықтырғаннан кейін бізде қосындысы осы векторын аламыз. Енді қайттан тағы назар аударыңыздаршы. А және Б векторын қосатын болсақ, бұл жердегі қосындымыз АО векторына ОВ векторын қосқанға тең. Ол деп отырғанымыз осы векторына тең. Бұл бізде параллелограмм ережесі. Енді вектордың айырмасына тоқталып өтейік. Бұл жерде вектордың айырмасы, вектордың қосындысы арқылы оңай алуға болатын көруімізге болады. О нүктесін аламыз. Сосын, О нүктесінен бастап, А векторына тең векторды параллель көшіру арқылы аламыз. Сосын, Б нүктесін алдық, Б векторын алдық, яғни мына жерде ОБ деп белгілеп қойдық. Енді сонда А векторынан В векторының азайтсақ, бізде айырымы ВА векторына тең болатын көріп отырмыз. Осы жерде қарайтын болсақ, бізде шпұрштар ережесімен векторларды қосқан кезде, бізде ВО векторына О, А векторын қосу арқылы ВА векторын алған болатынмыз. Енді нежердегі векторымыздың бағыты қарама-қарсы вектордың бағыты түрінде алынып отыр. Яғни ВО векторының орнына біз ОВ векторын алып, теріс таңбаны алып тұрмыз. Енді векторларды санға көбейтуді қарастырайық. Векторларды санға көбейту, яғни бұл жерде жалпы жағдайда А векторын К векторына көбейтсек, ұзындығы К модуль, көбейтілген А модуль болатын В векторын аламыз. Бұл жерде тағы да ескеретін жағдай бар. К деп отырған К саны оңда болуы мүмкін, терісте болуы мүмкін. Терс, егер К артық болса 0-ден, онда А және Б векторлары бағыттас болады. Ал егер К кіші 0-ден болса, онда А және Б векторлары қарама-қарсы бағытталған вектор болып табылады. Енді мысал қарастырып өтейік. Есептің шарты бойынша А векторы берілген. 3 А векторын алуымыз қажет. Қараңыздар, бұл жердегі К саны оң сан. Олай болса, алынып отырған векторымыз беріліп отырған векторға бағыттас вектор алынады. Назар аударыңыздар. А вектор жаңадан алынған В векторы А векторының 3 есе ұзын. Келесі минус 2 А векторын алайық. Минус 2 А векторын алуым үшін ескереміз, қаде отырғанымыз біздің жағдайымызда 0-ден кіші. Олай болса, бастапқы алынатын В векторы бастапқы векторға қарама-қарсы бағытталған болады. А минус А векторын алып отырмыз, біздің жағдайда ол 2 еселенген. Сонда минус 2 А-ны алдық. Минус 0,5 А векторын қалай аламыз? Яғни А векторының жартысына тең. Бұл жердегі А векторы мен минус 0,5 А векторлары қарама-қарсы векторлар болып тұр.
Сонымен біз векторларды санға көбейтуді қарастырдық. Келесі, векторларды санға көбейтудің қасиеттеріне тоқталып өтейік. Бұл жерде ұсынып отырған есебім құрылымдық есеп болып табылады. Бұл жерде есептерді шығаруда көбіне үшбұрыштар ережесі, сонымен қатар векторларды санға көбейту, векторлардың айырымын қарастырамыз. Енді жауабын сіздер назарларыңызға ұсынайын. Бірінші, PS векторының ұзындығы 2а-ға тең, QS векторының ұзындығы минус p плюс 2а-ға тең, PR векторының ұзындығы 4-тен 3p плюс 2-ден 1а-ға тең. Сонымен бүгін сабағымызды қорытындылайтын болсақ, сіздер векторлар және векторлардың түріне, сонымен қатар векторларға амалдар қолдану, векторларды қосу, азайту, сосын векторды санға көбейтуді қарастырдыңыздар. Назарларыңызға рахмет!